Солтүстік Қазақстан облысы, Аққайың ауданы, Смирнов мектеп-гимназиясы, Лемнева Виктория, 8-ші сынып оқушысы. Абай Татьянаның Онегинге жазған хаты. Амал жоқ, қайттым білдірмей, Япырмау, қайтып айтарым? Қоймады дертім күйдірмей, Не салсаң да тартамын. Талайсыз, бақсыз, мен сорлы, Еріксіз аттап ұятан. Қорлыққа көндім бұл қорлы, Байқалар халім мен хаттан. Әлімше менде ұянып, Білдірмейін дедім, өлсем де, Шыдар ем күйіп мен жанып, Айында берер көрсем де. Болмады көріп қалуға, Есітіп біраз сөзіңді, Шыдар ем бір ай жатуға, Ұзақ түн жұмбай көзімді. Қызықтан қашып бұл жерге, Көңіліңіз қасып келіпсіз. Мәнісін сұрап берерге, Тілдесе алмаймын еріксіз. Келмесем егер сен бізге, Сау болмас па ем әлбетте, Болмасам ашына мен сізге, Түспес ем мұндай бейнетке.